Сәлеметсіздер ме, қымбатты достар? Как мы и обещали, начинаем подробное знакомство с падежными формами инфинитива или неопределенной формы глагола. Знакомство будет идти не по порядку падежей, а по принципу от простого к сложному. И сегодня будем говорить об атау-септік, именительном падеже. Сонымен бүгін бізде 84-ші сабақ. Тұйық етістік, атау-септік, неопределенная форма глагола, именительный падеж. Структура негіз плюс ую. Сұрағы не істеу, что делать. Бару – пойти, алу – взять, кту – ждать, жру – ходить, қою – положить, поставить, қю – наливать, разливать. Самое первое, о чем хочется сказать, это то, что инфинитив в падежной форме несет свойственную только данному падежу функцию, и эта функция очень ограничена. Это означает, что каждая падежная форма имеет свои особенности и способна участвовать в построении только определенных типов предложений. Рассмотрим первый тип предложения. Первый тип предложений – это предложение с участием модальных слов. Модальные слова выражают отношение говорящего к действию, возможность, необходимость, желание и так далее. Например, керек – қажет. Читаем примеры. Оқу үшін көзілдірік керек. Чтобы читать, нужны очки. Отыру үшін орындық керек. Чтобы сидеть, нужен стул. Жазу үшін қалам қажет. Чтобы писать, нужна ручка. Давайте зададим вопрос к инфинитиву в атау-септік. Көзілдірік керек. Не істеу үшін? Оқу үшін. Орындық керек. Не істеу үшін? Отыру үшін. Қалам қажет. Не істеу үшін? Жазу үшін. Можно задать вопрос и по-другому. Вместо не істеу үшін можно спросить не үшін. Например, көзілдірік не үшін керек? Оқу үшін. Орындық не үшін керек? Отыру үшін. Қалам не үшін қажет? Жазу үшін. Перефразированные примеры теперь прочитаем. Көзілдірік оқу үшін керек. Очки нужны, чтобы читать. Орындық отыру үшін керек. Стул нужен, чтобы сидеть. Қалам жазу үшін қажет. Ручка нужна, чтобы писать. Снова зададим вопрос атау-септік. Көзілдірік не істеу үшін керек? Оқу үшін керек. Орындық не істеу үшін керек? Отыру үшін керек. Қалам не істеу үшін қажет? Қалам жазу үшін қажет. Теперь этот вопрос не істеу үшін мы можем заменить на не үшін. Тоже является вопросом атау-септік. Көзілдірік не үшін керек? Оқу үшін керек. Орындық не үшін керек? Отыру үшін керек. Қалам не үшін қажет? Жазу үшін қажет. Рассмотрим второй тип предложения. Неопределенная форма глагола в атау-септік в предложении сочетается с послелогами туралы, жайлы, жөнінде, жайында, которые переводятся о, про, о чем-то. Они переводятся одинаково, они равнозначны между собой. Туу туралы куәлік, свидетельство о рождении. Біз жаңа үйге көшу туралы сөйлестік. Мы поговорили о переезде в новый дом. Қыз басқа жұмысқа ауысу туралы айтты. Девушка сказала о том, что меняет работу. Біз жарысқа қатысу жөнінде ештеңе естімедік. Мы ничего не слышали об участии в соревновании. Чтобы было понятно, зададим вопрос к инфинитиву в атау-септік. Туу туралы куәлік. Не істеу туралы куәлік. Туу туралы. Біз жаңа үйге көшу туралы сөйлестік. Біз сөйлестік не істеу туралы? Көшу туралы. Қыз басқа жұмысқа ауысу туралы айтты. Қыз не істеу туралы айтты? Ауысу туралы айтты. Теперь зададим вопрос не. Не туралы куәлік? Туу туралы. Біз не туралы сөйлестік? Көшу туралы. Қыз не туралы айтты? Ауысу туралы айтты. Третий тип предложения. В данных примерах
Неопределенная форма глагола тоже стоит в атау септік и выступает в роли подлежащего и отвечает на вопрос «не» или «не стил». Жақсы оқу әр оқушының міндеті. Хорошо учиться – это обязанность каждого ученика. Түсініп оқу өте маңызды. Очень важно читать, понимая. Оның арманы Парижді көру. Ее мечта – увидеть Париж. Қыз мақсаты кету, жол мақсаты жету. Мақал. У девушек цель выйти замуж, а у путника доехать до места назначения. Это пословица. Хотя кету означает уходить, в данном контексте имеет значение выходить замуж. Еліміздің негізгі бір мәселесі ауыл шаруашылығын дамыту. Одна из основных проблем нашей страны – это развитие сельского хозяйства. Здесь также зададим вопрос к инфинитиву в атау септік. Жақсы оқу әр оқушының міндеті. Әр оқушының міндеті не істеу? Жақсы оқу. Түсініп оқу өте маңызды. Өте маңызды не істеу? Түсініп оқу. Оның арманы Парижді көру. Оның арманы не істеу? Парижді көру. Зададим альтернативный вопрос теперь. Әр оқушының міндеті не? Оқу. Өте маңызды не? Оқу. Или түсініп оқу. Оның арманы не? Парижді көру. Из данных примеров мы видим, что инфинитив в атау септік применяется, когда речь идет об обязанностях, целях, мечте, проблемах, о важности какого-либо действия. В формат наших уроков мы добавили задания для закрепления пройденной темы. Перевод предложения может быть полезным упражнением для практики языка и понимания структуры предложений. Поможет вам лучше усвоить и систематизировать информацию. Тапсырма қазақшаға аударыңыз. Чтобы есть, нужна вилка. Чтобы писать, нужна бумага. Чтобы рисовать, нужен карандаш. Вилка нужна, чтобы есть. Бумага нужна, чтобы писать. Карандаш нужен, чтобы рисовать. Свидетельство о браке. Мы поговорили о поступлении в университет. Мы говорили о поездке на Балхаш. Построить хороший дом – обязанность каждого строителя. Очень важно доносить свою мысль четко. Наша цель – быстро и качественно закончить работу. Одна из проблем нашей страны – это плохие дороги.